төлейтін 1,325,000 кедені бар төлейтін. Кедендікі қанша мына? Қай кім? Кедендікі айтып беріш. 2002. 2002. Объем керек па? Неден асты ғой, да? 2003 машина. 2003. 5 жылдан асты ғой. Мхм. Объем қандай? 1,6. 1,6. Сол 6 3,5-ға көбейту керек. Қанша болады? 3,500. А, подожди. Жо-жоқ. 1,600. 3,5-ға көбейтші. Бұл ненің? Растаможкасы. Тек растаможкасы. Тек растаможкасы. Бұдан еще утиль сбор бар. Утиль сбор бар. Ол қанша? 927,850 теңге. 927. Бұл случай 30 төлеп сайтын. Утиль сбор, да? Бұл бір жылға тек қана төлейтінім. Келесім жылдың мартында. 1,325,000. Первичный сбор. Сонда менің машинам қанша шығып тұр? Санап беріңізші маған нақты. 900 мен на 2003 жылғы Opel-де 4,605,350 теңге үкіметке беретінім, не? Миллион жарының машинасы ғой? Жоқ, Opel ол не ғой? 2005. Жарайды, тағы да келіншегіме алдым мен. Тұра тұр. 2006 жылғы Nissan X-Trail, ол оның сұрағы ол перекидка. А перекидкіде мысалы техпаспортта онда көрсетілмейді. Перекидкіні перекидкі деген. Особо отметка бар. Болмайды онда. Ол правый руль. Правый руль болып келеді. Оны ВИН-кодпен шыққанда. Ол я оны білем. Қазір мына халықтың көбінде перекидка ғой машина. Иә, перекидка. Opel біздің батыстың халқында Opel ғой көбінде әкелген. Сосын перекидка. Сонда получается, халық бұған тіркей алмайды. Нағыз ақшасы тасып қатса да ешкім тіркей алмайды. Мына хозяин жасайды ғой, ешқай жерде сертификат бермейді. Мен өзім Дубайда да болдым, Дубайда да бермейді ондай. Особо даже Арменияда особо отметка көрсетпейді оны. Купли-продажа соны сұрап тұр ғой. Сонда халықтың винмен қарайды, винмен қарайды, винмен қарайды деп саналады, уже автоматом сен алып тастайды, тіркелмейді. Сонда халықтың 80% тіркеле алмайды деген ғой. Либо армянские машины, я 70-80, то может 90% бәрі сол ескі машина или правый руль. Иә, солай келеді. Оларға ертең сертификат ала алмайсыңдар, евро 4-ға кірмейді. Николай, евро 4-ге келетін машина.